Биыл 14-15 қыркүйекте әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезі өткізіледі. Съезге әлемнің 50 елінен 100-ден аса делегация келді. Қазақстан дін көшбасшыларының съезін өткізу арқылы әлемге өркениет аралық диалогтың бірліктің моделі ретінде қалыптасты. Съез тарихына тоқталып өтсем. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының бірінші съезі 2003 жылы 23-24 қыркүйекте Астанада өтті. Аталған съезге Азия, Африка, Таяу және Орта Шығыс, Америка, Канада, Еуропа елдерінен 18 делегация келді. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының екінші съезі 2006 жылы 12-13 қыркүйекте Астанада өткізілді. Екінші съезге дүниенің түкпір-түкпірінен 29 делегация қатысты. Жоғары деңгейдегі діни лидерлер мен қоғамдық қайраткерлер қатысып, әлемдік масс-медианың шоғыры көп болды. Еуропа, Азия, Таяу Шығыс және Американың 35 елінен 77 делегация қатысқан әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының үшінші съезі 2009 жылы 1-2 шілдеде Астана қаласында өтті. Ал әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының төртінші съезі 2012 жылғы 30-31 мамырда Астана қаласында өтті. Төртінші съездің басты тақырыбы бейбітшілік пен келісім адамзат таңдауы ретінде деп аталды. Әлемнің 40-тан астам елінен 90-ға жуық делегация келді. 2015 жылдың 10-11 маусымында әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 5-ші съезі өтті. Бұл шараға 42 мемлекеттен 80-нен астам делегация келіп, Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун, Иордания королі 2-ші Абдалла, Финляндия президенті Саули Нинистелер қатысты. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 6-ші съезі 10-11 қазанда Астана қаласында өтті. Съез жұмысына әлемнің 42 елінен 80-нен астам делегация қатысты. Аталған съез діни ғана емес, әлемдік деңгейдегі шешілмей жатқан түйткілді мәселелерді де талқылайтын бірегей алаңға айналып үлгерді.